Дабыл, өрт, төтенше жағдай, жол апаты, хат жаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап, сізге жеткізет. Мақсат қорқыту емес, ескерту. Армысыздар, эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Нұргүл Жолымбетова. Жыл басынан бері есірткі қылмыстарына қатысты 265 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Нәтижесінде 62 келі заңсыз есірткі зат алынды. Оның 32 келден астамы марихуана екендігі белгілі болған. Осыған қарамастан полицейлер есірткімен күресті күшейтеміз деп отыр. Қоғамда есірткі мәселесі өршіп тұрғананы қазіресе жыл басынан бері 62 келі есірткі заты тәркіленсе, оның 30 келден астамы марихуана болып отыр, ал 20 келіге жуығы сора өсімдігі. Бұдан бөлек синтетикалық заттар да бар. 183-і бұл қылмыстық теріс қылықтар, ал 82-сі бұл қылмыстар болып келеді. Енді жыл басынан полиция қызметкерлерімен есірткі заттарын өткізу мақсатын пайдаланудың 183 дерегі, есірткі заттарын аса ірі көлемде сақтаудың 12 дерегі, есірткі заттарын сатудың 39 дерегі, есірткі заттарын тұтынуға көндірудің 1 дерегі, есірткі заттарын жарнамалау мен насихаттаудың 9 дерегі, есірткі өсімдігін өсірудің 19 дерегі және есірткі тұтыну үшін притондар ұйымдастырудың жалпы 2 дерегі анықталып отыр. Енді атқарылған іс-шаралар нәтижесінде қаламыз бойынша 7 айдың қорытындысымен заңсыз айналымнан 62 килограммнан астам есірткі, түрлі есірткі заттары тәркіленді. Соның ішінде 32 килограмм марихуана есірткісі, 28 килограммнан астам гашиш есірткісі және 1 килограммнан астам синтетикалық есірткі заттары тәркіленіп отыр. Есірткілік құқықбұзушылық бойынша 172 тұлғаға қатысты 183 іс қылмыстық өндіріспен аяқталып сотқа жолданды. Олардың басым бөлігі жастар дейді полицейлер. Мәселен, 29 жасқа дейінгі 52 азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Енді осы жылы өндіріспен аяқталған қылмыстық істер бойынша айыпталушы жалпы 200 тұлғаның 52-сі немесе 4-тен бірі бұл 29 жасқа дейінгі жастарды құрайды. Соның ішінде 18-20 жас аралығындағылар 5 тұлға, 21-25 жас аралығындағылар 31 тұлға, 26-28 жас аралығындағылар 22 тұлға болып отыр. Оның 50-і есірткі заттарын өткізу мақсатынсыз пайдаланған үшін айыпталса, 4-теуі есірткі заттарын аса ірі көлемде сақтағаны үшін, 3-теуі есірткі заттарын сатқаны үшін және 1-теуі есірткі өсімдігін өсіргені үшін айыпталуда. Одан бөлек бүгінде жастарға қатысты бірнеше іс полиция басқармаларында сотқа дейінгі тергеп тексеру сатысында және алдағы уақытта өндіріспен аяқталатын болады. Қазіргі таңда есірткіге тәуелді болу немесе оны алып сату интернет желісінде терең тамыр жайған. Осы жолды таңдаған жастар қылмыстық іске барады дейді полицейлер. Өйткені жоғары жалақымен қызықтырып жұмысқа шақырады. Мұнан соң тыйым салынған заттарды тасымалдаушы немесе тұтынушы болған байқамай қалады екен. Ал шетелдік азамат болса, шекарадан есірткі алып өтпек болған. Нақтырақ айтар болсақ, атамекен шекара бекетінде өзбекстандық азамат Икар есімді иттің назарына іліккен. Ол қайта-қайта үріп белгі берген. Бірден сезікті азаматқа тінту жүргізіледі. Нәтижесінде оң жақ шұлығынан полиэтилен пакетіне оралған есірткі заты табылған. Оқиға орнына жедел түрде жеткен уәкілдер шақыртылып, тергеу амалдары жүргізілді. Ол Өзбекстан Республикасының тұрғыны болып шықты. Ал тәркіленген есірткі затына сараптама тағайындалып, марихуана екендігі белгілі болды. Қазіргі таңда азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Шымкенттік полицейлер болса, адамдар көп шоғырланатын жерлерде түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Мақсат – есірткі жарнамаларын жою, құқық бұзушылықтың жолын кесу. Осы ретте тәртіп сақшылары сауда орталықтарында, саябақтарында жарнама қағаздарын таратуда. Сондай-ақ түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Бұдан бөлек сатушылар мен сауда иелеріне ашық түрде есірткі заттары бейнеленген киім-кешектерді, тұрмыстық бұйымдарды сатқан үшін қолданыстағы заңнамаға сәйкес жауапкершілік қарастырылғанын атап көрсетті. Жауапты мамандар аймақ кәсіпкерлеріне жүгініп, адамның сезімі мен түйсіктеріне бейсаналық әсер ететін, есірткі заттарына қызығушылығын қалыптастыратын немесе оларда қолдайтын бейнелер мен жазулары бар заттарды сатуға тыйым салынған ескертті.
Мас халде көлік басқару қылмыс. Ордабасы аудандық полиция қызметкерлері 90 сай Шұбар тас жолының бойында қауіпсіздік белдігін тақпаған үшін Opel Vectra маркалы автокөлікті тоқтатты. Жүргізушінің құжаттарын тексеру барысында оның осыдан бір жыл алдын мас халде көлік басқарған үшін 7 жыл мерзімге көлік құралын басқару құнан айырылғаны белгілі болды. Сонымен қатар полицейлер оның тағы да мас халде екендігіне күдіктеніп бірден сараптама тағайындады. Нәтижесінде жүргізушінің алкогольді мас халде екендігі анықталды. Қазір таңда күдікті қамауға алынып, оған қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысында жыл басынан бері мас халде көлік басқарған 530 жүргізуші жауапқа тартылды. Мәселен, Келес аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері қауіпсіздік белдігін тақпаған Audi 80 маркалы автокөлікті тоқтатты. Тексеру кезінде көліктің иесі 2021 жылы Келес аудандық сотының қаулысымен көлік құралын басқару құқығынан айырылған. Соған қарамастан тағы да масаң күйде рөлге отырған. Қазіргі таңда жүргізушіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Көлік айыптұраққа қойылып, ер адам қамауға алынды. Айта кету керек, мас халде көлік құралын басқарып, адамдарға орта және ауыр дәрежеде зақым келтірген жағдайда, немесе адам қайтыс болса, жүргізушілер зақымның ауыртпалығына қарай 4 жылдан 9 жылға дейін бас бостандығынан айырылып, өмір бойы көлік жүргізу құқығынан айырылатындығын еске саламыз. Ұрлық қылмыстарына тоқталсақ, облыстық полицейлер ақша мен бағалы заттарды ұрлаған күдіктіні ұстады. Жергілікті тұрғын басқармаға хабарласып шағым түсірген. Оның айтуынша, кешкі уақытта белгісіз тұлғалар үйіне кіріп, ақша, алтын бұйымдар мен басқа да бағалы заттарын ұрлап кеткен. Аталған жайтты полиция қызметкерлері ұрлық бабымен тіркеуге алып, тергеу амалдарын жүргізді. Жәбірленушіге 1 400 000 теңге шығын келген. Жедел уәкілдер қылмыс болған жерді мұқият тексерді. Куәлермен сұхбаттасып, бейнебақылау камераларын қарап шықты. Жақын маңдағы барлық көшелер мен ауылдарды аралады. Нәтижесінде күдікті бұрын сотты болған жергілікті тұрғын болып шықты. Белгілі болғандай, күдікті үйлердің жоқтығын пайдаланып, жәбірленушінің үйіне терезе арқылы кіріп, сол жерде құнды заттар мен ақшаны ұрлап кеткен. Содан кейін күдікті алтын бұйымдарды сатып, ақшаны өз қажеттілігіне жұмсамақшы болған. Ал Қазығұрт ауданының тұрғындары мал ұрлығын жасамақ болған күдіктілерді байқап қалған. Бірден оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырған. Жедел түрде әрекет еткен тәртіп сақшылары екі азаматты анықтады. Оның бірі қамауға алынды, ал екіншісі іздеуде. Бізге белгілі болғандай, олар жалпы құны 550 000 теңге тұратын сиырларды қолды қылмақ болған. Алайда арам ойлары жүзеге аспады. Қазіргі таңда бұл азаматтарға қатысты қылмыстық іс қозғалды, тергеу амалдары жалғасуда. Біздің назарға іліккен оқиғалар легосындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың, төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp номеріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.